әр ұлттың өзінің өмір сүру әдебі бар, моделі бар. Иә, жаңа туылғаннан бастап өлгенге дейін қалай өмір сүру керек, нені құрмет тұту керек, қандай шарттардан арттамау керек, моральдық принциптер болады, өнегелік принциптер болады. Ол әр ұлттың өзінің этностың несі бар, ережесі бар. Сол ереже жаңағы әдеп адамның мәдениетін қалыптастырады. Мәдениет ол негізі қоғамды біріктіру форматы. А қоғам неге біріктіреді? Оның дүниетанымы бір болса ғана бірігеді. Идеялар бір жерден шығып тұрса, жаңа адам құндылығына байланысты, өмір құндылығына байланысты коммуникация құрудың бәрінің бір идейный форматында пайда болады. Қандай да бір ұлт мәдениетсіз болу мүмкін емес. Ұлттың түбірі, бастамасы мәдениетінен қалыптасады. Санымыз аз болсақ та қазақтардың, 20 миллионға ғана жеттік қой. Біздің сақталып қалуымыздың жалпы осы адамзат тарихында өркениет ретінде сақталып қалуымызға тікелей гарант болған, кепілдік болған біздің мәдениетіміз. Мәдениетіміз ғасырлар бойы мықты боп іргетасы қалыптасқан және уақыт өте келе үнемі атадан балаға таралып отыру арқылы біз өзіміздің ұлттығымызды сақтадық, территориямызды сақтадық, фольклорымыз, мәдениетіміз бәрін сақтап қалып отқан осының нәтижесі. Деструктивті жаңағы теріс ағымдағы организациялардың жүргізіп атқан жаңағы насихатын блокировать етіп көңіл бөлмеу арқылы біз оны толыққанды несін мысын басып тастаймыз. Өзіміздің жаңағы төл мәдениетімізді, рухани құндылықтарымызды ары қарай насихаттайды. Кейін келген мәдениеттермен күресу ол невозможно. Жаһандық толқын ол үнемі толқын ретінде алып кетеді. Толқынмен келеді, толқын болып кетіп қалады. Бізге осы сәтте осы дүниемізді мұра ретінде жеткізіп отырсақ жеткілікті. Трансляция керек. Мәдени мұрамызды таратып отыру керек, жеткізіп отыру керек. Дәстүрімізге, рухани құндылықтарымызға, өнерімізге, ғылымымызға, білімімізге, жастарымызға назарды көп аудару арқылы жаңағыларды жеңуге үлкен мүмкіндік туады.